Ах, шіркін, мына гүлдің иісі, иә. Алдағы уақытта осы еккен гүлдерімізден жұпар иісі аңқып, қалаға бір ерекше көрік берейін деп тұр Алтеке. Ол рас. Осы адамдарды бар ғой, гүлге ұқсатам мен, неге екен. Оған бір себеп, гүлдердің күзде өліп, көктемде қайтадан тірілетін сияқты, адамдарда қазір өмірде болады, өмірден өтеді, қайтадан қияметте тірілмей ма? Құсастық бар ма? Бар ғой. Қойыңыз енді. Оны бір Алла біледі ғой. Ол жаққа кім бар кепті оның үстіне? Аллах тағала осы гүлдердің өзіме мысал келтірді емес па? Сендерде өсімдіктердің қыста өліп, көктемде қайтадан тірілетін сияқты менің алдыма бәрі тіріліп келесіңдер дейді. Қаф сүресінде сол жайды айтады Аллах тағала. Пайғамбарымыз заманында мушриктер адам баласы қайтып өлгеннен кейін тірілуіне қайтып Алла тағала оларды жәнегіндей қабірден шығаруына бұлар күмән келтірді. Осы нәрсеге былайша айтқанда сенбеді. Пайғамбарымызды мазақ қылды. Расында Алла тағала айтады, олар қайтыс болған кезде жер астында болған уақытында жер олардың қандарын, сүйектерін, денелерін қалай кеміртіп атқанын мен білемін дейді Алла тағала. Қаф сүресінің алғашқы аяттарында Алла тағала тірілу жайында айтады. Адам баласы қабірден шығып Алланың алдында есеп беру жайында. Яғни адам баласы осы пәни дүниеден қоштасқаннан кейін ақырет күні болған уақытында адам баласы қабірден шығып Алланың алдында есеп береді екен. Алла тағала адам баласының барлығын тірілтіп, өзінің алдына әкеліп, сұрақ жауап қойып, сондай үлкен хисап өткізеді екен. Ереке, ешкім көріп тұрған жоқ, ақырын бір гүлді үйге алып кетпейміз ба? Өй, қойыңыз ей сенде. Бұның бәрі халықтың игілігі үшін ғой. Оның үстіне сен екі иықта екі періште отырады дегенсің, ә? Біреу жақсылықты, біреу жаманшылықты жазады. Ал енді қиямет күніне барған кезде осы ұрлығымыз алдымыздан шықса не дейсің? Иә, біздің әрбір амалымыз жазып отырған періштелер расында бар. Қасиетті Қаф сүресінде Алла тағала 16-18 аяттарда былай деп айтады. Адам баласының жүрегінде, оның жан дүниесінде болып жатқан нәрселерді Алла тағала бәрін білуші. Және де Алла тағала айтады, адам баласының оң жағында, сол жағында періштелер отырады. Олар адамның аузынан шыққан әрбір сөзді жазып отырады екен. Адамның аузынан бір сөз шықты, адам бір нәрсе сөйледі, олар бірден оны жазып отырады екен. Яғни бірде бір кішкентай нәрсені, кішкентай болсын, үлкен болсын, бірде бір нәрсені періштелер жіберіп алмайды екен. Бәрін де жазып отырады екен. Ереке, осы ғана қалды. Алла разы үшін жүріңіз, отырысып сайықты. Жақсы, отырғысып сақ, бірақ Алла разылығы үшін деген не ол? Қалай түсінуге болады? Алла разылығы үшін дегеніңіз, сіздің істеген жұмысыңызды міндетсінбей, сол үшін біреуден бір нәрсе дәметпей, біреу көрсін демей, біреу мақтасын демей, осындай істі Алла сенің разылығың үшін, халыққа пайдасы тию үшін, өзімнің еркіммен істедім деген дүние сол Алла разылығы үшін ғой. Егер солай істейтін болсаңыз, Алла тағала сіз сұрамасаңыз да сыйын береді. Сонда не береді? Жалпы қандай пайдасы бар деген ғой, не береді? Ол адамның сыйын мен Алланың сыйын есептей алмаймыз. Алла сый беретін болса, онда ол
міндетті түрде сізді бақытқа бөлейді. Одан бөлек сіздің жолыңыздың ашылып кетуіне де, бір табысқа кенелуіңізге де сол Алла разылығы үшін шынайы ниетпен жасаған амалдарыңыз себеп болуы мүмкін. Әген санам бересіңіз. Ва узлифатил джаннату лил муттақина ғойра баид. Аллахтан қоршынайы қорққандар үшін Алла Тағала жәннатты жақындатып береді оларға. Оларға жәннат нәсіп етеді. Ол жәннат алыс емес дейді Алла Тағала. Алла Тағала айтады, шын мәнінде Аллахтан қорқушы бұл Алла Тағалаға ең басты нәрсе Аллахқа ортақ қоспаған кісілер. Муттақин деп Аллахқа ортақ қоспаған кісілерді айтады. Және Аллахтан қорққан кісілерге айтылады. Алла Тағала өзінің барлық сипатымен бөлсет, ризық несібе болсын, жомарттылық болсын, нұр болсын, Алла Тағала әрбір нәрсемен бөлсет. Ал енді шынайы Аллахтан шын ықыласпен, шын жүрекпен Аллахтан қорққан құлдар үшін Алла Тағала оларды мына бір нәрсемен құттықтайды. Алла Тағала айтады, мен оларға өзіме тәубе етуші құлдар үшін және мені еске алушы құлдар үшін мен жәннатты уәде етемін дейді Алла Тағала. Ай, Реке, жұмысты бітіріп қайтайын деп отырсыз ба? Иә. Бәріміз қайтамыз. Сіз де, мен де, мына жүрген адамдардың барлығы қайтады ғой. Барлығы қайтқан кезде қиямет басталады. Иә. Қияметтің келетініне сенеміз ғой, бірақ соған біздер адамдар дайындалмаймыз, сезінбейміз. Жалпы сол қиямет деген не өзі? Қаф сүресінің 41-45 аятында Алла Тағала былай деп айтады. Қиямет күні жақындаған кезде Исрафил алейхиссалам жер бетінде сүр үрлеп, сол сүрдің дауысы сондай бір қатты болады екен. Ол сүрдің дауысы сондай қорқынышты, адамдардың жүректеріне сондай бір үрей, сондай бір қорқыныш салады. Адамдар қорқа бастайды. Сол уақытта қабірлер жарылып, қабірден адам баласы шығады. Алла Тағала Құран Кәрімде былай деп баяндайды: "Залика яумул хуруж", яғни бұл күн қабірден шығатын күн. Демек, адам баласы сол күні пәни дүниеден мәңгі бір дүниеге аттанады. Алла Тағала айтады, мен сендерді сол күні адам баласының барлығын махшарға жинаймын. Бұл жинау Алла Тағалаға өте оңай болады. Ереке, бітіп қалды. Бері саңшы біреуін. Ау, бисмилла. Әй. Білегеңіз. Ау, бисмилла. Алтеке. Оу. Жаңағы айтып жатқанның бәрі Қаф сүресінде кездеседі ғой? Иә, енді Қаф сүресі меккелік сүреге жатады. Құрандағы ретті бойынша 50-ші сүре. Ал аят саны 49 аяттан тұрады. Ал енді осы сүреде Алла Тағала көбінесе Аллаға күпірлік қылатын, Аллаға сенбейтін пайғамбарымыз заманында мүшриктер жайында айтылады. Және де жалпы адамзат баласы өлімнен кейін қайта оралуы жайында, Алла Тағаланың алдында есеп беру, Алла Тағала оларды тірілту жайында баяндайды. Және де осы сүреде Алла Тағала мұсылман адам баласына таңның атысынан кештің батысына дейін Алла Тағалаға зікір ету, Алланы ойлау, Алла Тағалаға құлшылық ғибадат ету жайында айтылады. Сонымен қатар бұл сүреде мұсылмандардың жәннатқа кіруі, жәннат жайында Алла Тағала бізге баян етеді. Әріптестер, жұмыс уақыты бітті, жиналамыз. Уақытта тез ақ өтіп кетті ғой. Күні бойы Қаф сүресінің оқиғаларын естимін деп уақыттың да қалай өткенін байқамай қаптық қой. Иә. Жиналайық. Бисмилла. Кешкіңіз түсіре алыңыз.